Аймақтағы аудандық маңызы бар қалалардың, аудандардың, кенттердің, ауылдық округтердің әкімдерін сайлау науқанының қорытындысы шықты. Халық үздік деп таныған 95 әкімді өзі таңдап алды. Барлық 5 елді мекен бойынша, яғни Қарабұлақ, Изобильное, Бөгенбай ауылдарымен, Заводской және Бестөбе кенттерінен барлығы 7,5 мың сайлаушы тіркелген. Ал дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың жалпы саны 4611 адам. Осылайша сайлаушылардың келуі 67% құрады. По итогам выборов в поселке Бестюбье из общего числа голосов, поданных за кандидатов, наибольшее количество отдано за кандидата Кабасирым Валерьевича, набравшего 90,6%. Бестөбе кентіндегі сайлау қорытындысы бойынша кандидаттар үшін берілген дауыстардың жалпы санынан 90,6% жинаған кандидат Қабай Сырым Уәлиұлына ең көп дауыс берілді. Заводской кентінің сайлау қорытындысына сай ең көп дауыс 89,8% жинаған кандидат Мадияров Марат Исламбегұлы, Қарабұлақ ауылына 57,5% мен Исмагулов Мұсылманбек Баукенұлы сайланды. Изобильное ауылында Жақсыбаев Руслан Шертаев 88,9% жинады. Бөгенбай ауылдық округінде 49,4% бен Өтесхан Жәнібек таңдалды. Степногорск қалалық сайлау комиссиясының атынан барлық сайланған әкімдерді сайлаудың аяқталуымен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Шара жалғасында Степногорск қалалық сайлау комиссиясының төрағасы жаңадан сайланған елді мекен басшыларына арнайы куәліктерін табыс етті. Многие из вас работали на госслужбе, кто-то приходит впервые на государственную службу, но тем не менее, хочу пожелать вам удачи, успехов в этом нелегком, на самом деле, нелегком труде. Араларыңыздағы көбі мемлекеттік қызметте бұрыннан істеп келе жатырсыздар. Сол себепті жұмыстарыңызды тиянақты білесіздер. Ал біреулері араларыңызға жаңадан қосылып жатыр. Бұл оңай емес, еңбектеріңізге сәттілік тілеймін.